Төлеби ауданына қарасты 1 мамыр ауылының халқы өз таңдауын жасады. Көпшіліктің талқысына түскен әкім сайлауында 2380 дауыспен Бақытбек Маусымбеков әкім болып сайланды. Ауыл халқы үшін маңызы айрықша науқанға 10 мыңнан астам азамат қатысады деп жоспарланған. Дегенмен 5874 азамат қана дауыс беріп үлгерген. 28 тұлға бәріне қарсы мұнысқасын белгілесе, 113 бюллетен жарамсыз деп табылды. Бул сайлоо өндү жакшы сайлоо болуп атыр. Өткөн адилеттүү болот. Өткөн буну халк сайлап атыр, халктын ортосуна түшүп отур. Мүнкүн алдын акимин сайланып атырбыз. Буган түшүп аткан 3 кандидат бар. 3 кандидаттын 3-үү де нагыз шагылган адамдар. 3-үү де ошо кызметтин билет кырсырларын келешекте алар ошо элде көрсөтөт деп үлкен сеним артып отурбуз. Мына елimizde көрсөтө берсин, жаңа Казакстанбызды көрсөтө берсин, осы елге кызмет жасай берсин.